Ну, данные курсы очень интересны, показались моим детям. Я заметил, что появился очень большой интерес к чтению литературы, той, до которой раньше не доходили руки. Дети узнали очень много нового, и потом сами в восторге рассказывали своим одноклассникам, как это классно. Вот. И мне понравился этот позитив, с которым они выполняли различные задания. У каждого были свои, но потом друг другу наперебой моей дочери рассказывали, как это классно. Но я ел вас медаль деген сіздер жобадан разбалекен. Соған қазымның қатысқаны біраз вақыт болып қалды. Соған қасында мен де кейбірінде әкесі ретінде жаман бағыт-бағдарымды беріп отырым. Бұл өте жақсы бағдарлама деп ойлаймын өзімше. Балаларды сондай бір еңбекке, білімге, қалай тағы елдермен қарым-қатынасқа тәрбиелеу жағынан өте маңыз зор екенін байқап отырмын. Мінекей бір жап-жақсы кітаптар алуға келіп жатырмыз. Өте тамаша әдеби кітаптар бар екен. Орыс тілінде, қазақ тілінде дейді. Осының өзі үлкен балаларға тәрбиесі зор нәрсе ғой. Балалардың танымдық білімін арттыруға өте пайдасы бар деп есептеймін. Сол себепті біз қызымның осы қатысып жүргеніне өзім өте қуаныштымын. Осындай балаларды тәрбиелеп, сондай бақытқа жетелуіне рахметімді айтамын. Қазіргі мынадай не заманда қалай айтуға болады енді? Қиындау заман демейміз, қиын деп те айта алмаймыз енді. Пандемия. Иә, мына пандемияның кезінде балалардың үйде отырып қалмауына не істеп, не қоярын білмеймін деген сияқты. Сондай үлкен көмек тиіп жатыр.